Адал ұрпақ, адал жол, адал болда, бізбен бол. Мектеп оқулыптарының еріктілері осылай деп ұрандатты. Жыл басынан бері білім басқармасы мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Жамбыл облысы бойынша департаменті адал ұрпақ атты еріктілер клубын құрған еді. Енді жас өркендер облыстық слетте жылдық жұмыстың нәтижесін қорытындылады. Соңғы жылдары мектептегі жасөспірімдер ұйымдарының қатарына қосылған ұйымның бірі «Адал ұрпақ еріктілер клубы». Оқушылардың тек қоғамдық белсенділігін дамытып қана қоймай, оларға парасаттылық пен адалдық қағидаттарын дарытып келеді. Аз уақыт аралығында олардың үйренгендері баршылық, бастысы жемқорлықтың қауіпті дерт екенін түсінген. Адалдық бұл қай жерде болсын да, мысалы, досқа деген адалдығы, немесе бір-біріне адалдық, яғни бір-бірін сатпау, ал сыбайлас жемқорлық бұл ешқашан болмау керек. Тіпті мектепте болсын, үлкен іс-шараларда да жүрелер сатып алу секілді, да, бірақ сондайлар болмауы керек деп ойлаймын өз басым. Өңіріміз бойынша еріктілер клубы 392 мектепте құрылып, құрамында 16 мың оқушы бар. Жыл басынан бері аудандық қалалық деңгейде 200-ге жоқ іс-шаралар өткізілген. Баласағын концерт залында болған слетте жеткіншектер өз клубтарының жұмыстарын қорытындылады. Өскелең ұрпақты сыбайлас жемқорлықтан аулақ болуға шақыру, мектеп қабырғасынан бастап тәрбиелеу болашақ үшін қажет қадамның бірі. Сондықтан сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдері де білім беру ұйымдарымен тығыз жұмыс істеп келеді. Бұл слеттің мақсаты жалпы мынау аудандағы барлық оқушылардың ерікті осындай адалдыққа, парасаттылыққа, яғни белсенді атсалысып жүрген осы оқушылардың барлығын басын осы слетті қосып жатырмыз. Облыстық слетті аудан-ауданнан келген еріктілер әдеби музыкалық үлгіде презентация жасап, басқа қатысушыларды да өз қатарына қосылуға шақырды. Ақсәуле Әбітай, Санат Аралбек, Шыңғысхан Кеңесхан, 77 News.